Қазақстан мен Ресей арасындағы достық қарым-қатынасқа сызат түспейді. Тәуелсіз мемлекеттер Еуразиялық кеңістіктегі қауіпсіздік пен тұрақтылықты нығайту үшін келешекте де тең құқылы стратегиялық әріптестікті тереңдете бермек. Бұл туралы бүгін Қазақстанның Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Марат Тәжин мен Ресей Федерациясы сыртқы істер министрінің орынбасары Григорий Карасиннің кездесуінде айтылды. Екі ел арасындағы ынтымақтастық жайы талқыланған басқосуда тараптар жақын уақытқа жоспарланған жоғары деңгейдегі кездесулер мен екі жақты байланысты арттыруға ықпал ететін маңызды құжаттар туралы сөйлесті. Сондай-ақ кездесуде Ресей тарапы екі елдің тарихи тұрғыдағы ынтымақтастығына қатысты соңғы кездері кейбір аймақтық өкілдердің жауапсыз мәлімдемелеріне қатысты көзқарасын білдірді. Сыртқы саясат мәселелері және шет мемлекеттермен қарым-қатынасқа қатысты мәлімдемелер мен комментарийлер тек қана Ресей Федерациясы басшылары мен Ресейдің сыртқы істер министрінің, сондай-ақ осы санаттан арнайы міндеттеме алған ресми тұлғаларының ғана басымдығы болып қалатыны мәлімделді.